Ассаламу алейкум, көзіғарақты көрермен, эфирде адалдық алаңы хабары, студияда мен Абзал Азаматұлы. Жалпы, өңірдегі ауыл шаруашылығына бір жылда қанша қаржы бөлінеді, ол қаржылар қалай игеріліп жатыр? Ол ауыл шаруашылығы саласының мамандарына толық жеткілікті ме? Біз бүгін осы өңірде әңгіме өтетін боламыз. Судья қонақтары облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының бөлім жетекшілері Медет Тошанов және Қайрат Көшенов мырзалар. Қош келдіңіздер. Біріншіден алтын уақыттарыңызды қиып келгендеріңізге көптен көп рахмет айтамыз. Енді Медет мырза, бірінші өзіңізден бастасақ, жалпы бір жылда осы ауыл шаруашылығын дамытуға, жалпы қолдауға қанша қаржы бөлінеді? Биыл мысалы қанша қаржы бөлінді? Биыл ауыл шаруашылығын қолдауға 39 миллиардтан артық қаражат бөлінген, оның ішінде өсімдік шаруашылығын қолдауға 15 миллиардқа жуық қаражат бөлінді. Соның ішінде республикалық қаражаттан 4-те 4 миллиард құрайды, қалған 16 миллиард жергілікті қаражаттан бөлінген, облыстық бюджеттен бөлінген. Осы бюджет бөліну бағыттары ол тыңайтқыштарды субсидиялау, өсімдік тұқымдарын субсидиялау және пестицидтерді субсидиялау бөлінген. Енді сіз өсімдік бағыты ғой, енді мал шаруашылығы да енді Ақмола облысында да кең ауқым алып кетті ғой жалпы. Қайрат мырза, осы ретте мал шаруашылығына қанша қаржы бөлінді? Жаңағы 39 миллиард айтқан 39 миллиардтың ішінде биыл қазіргі таңда 5-те 4 миллиард ол мал шаруашылығына бөлінген қаражат. 5-те 4 миллиард. 5-те 4 миллиард, иә. Енді жаңағы сұрағыңыз жеткілікті ме, жеткіліксіз бе? Ол әрине жеткіліксіз. Былтыр қарайтын болсақ, былтыр осы бағытқа 9-да 4 миллиард теңге бөлінген. Биыл не бар 5 миллиард қана? Биыл 5 миллиард, бірақ жаңағы 9-да 4 миллиард ол қосымша берілген қаражатпен бірге санағанда. Негізгі жергілікті бюджеттен былтыр 4-та 6 миллиард бөлінген, қалғаны бәрі республикалық бюджетте қосымша бөлінген ақша. Биыл енді жеткіліксіз болғандықтан қосымша қаражатқа өтінім беріп жатырмыз. Енді күтеміз, осы жылдың аяғына қарай беріп қаламы деп. Ал өсімдік саласы бойынша қалай, биыл жеткілікті ме? Өсімдік саласы бойынша биыл 2,5 миллиардтай қаражатта керек болатын болады. Ол пестицидтердің құнын субсидиялау бағыты бойынша. Басқа бағыттар бойынша жеткілікті деген. Жалпы қаражат бөлу процесі жалпы қалай жүргізіледі, соны сол туралы айтып беріңізші, екінші деңгейде. Қаражат бөлу үшін біз ауылды мекендегі аудандарымыздағы шаруашылық қожалықтардан олардың қажеттілігін жинаймыз. Сол қажеттіліктің арқасында бізде керекті қаражат шығады. Сол қаражатты жергілікті бюджеттен және республикалық бюджеттен бюджетке өтінім білдіріп, соны қаражат бөлуді сұраймыз. Енді қайырге мындай сұрақ қой, енді қала ауылдағы бір отбасы мал асыраса, қаладағы 5-6 отбасын асырайды деген сөз бар. Осы ретте мал басын көбейтіп жатқан шаруалар қатары көбейіп келе ме жыл сайын, әлде азайып келе ме? Иә, әрине көбейіп келеді, көбейіп келеді. Жылдан жылға бізде арнайы бағдарламаларда да бар осындай мал шаруашылық. Енді сыбаға құлаған деген бағдарлама ғой, жеңілдетілген. Иә, жеңілдеткен несиелер беріледі, сол арқылы көбейіп келе жатыр. Микрокредиттер бар, сол арқылы алатындар да бар. 4-5 бас, 10 бастай алатындар. Төрттіліктің қай денесіне? Асыл тұқымды ірі қара ма, әлде жылқы ма, қой ма, әлде бәрі теңдей ме? Қазір несиені алсаңыз, өзіңіз шешесіз қай малды алғысы келеді? Жоқ, жалпы Ақмола облысы бойынша деймін да, қандай бағытқа басым түсіп беріп? Енді қазіргі таңда басымды бөлігі ірі қара мал. Ірі қара мал, иә, ірі қара мал болып жатқан. Әсіресе етті ірі қара мал шаруашылығы дамыған деп санауға болады. Қазіргі міне осы ақырғы 2-3 жылдан бастап көп көңіл осы сүтті мал шаруашылығына бөліп келеміз. Жаңадан сүт тауар фермалары құрылып жатыр. Сол бағытта үлкен үлкен жұмыстар нәтижесін болашақта көретін боламыз. Енді бізде сапармен көп аудандарға, ауылдарға барамыз ғой. Сол кезде енді осы жаңа сіздің сөзіңізді дәлел ретінде айта кетейін. Жалпы осы симменталь болсын, бас ақбас сиырлар болсын, жалпы асыл тұқымды бір ауылда өзі бір 100 үй тұрса, соның міндетті түрде бір 50-40-ы сол мемлекеттен жеңілдетілген несие алып, сол өз кәсіптерін ашып, нәсіп қылып отқан тұрғындар көріп келдік, өте қатты қуаныштымыз. Енді осы ретте мемлекеттік қолдау бар. Енді қолдау деген жүйелеріңіз бар екенін білеміз, жобаларыңыз жалпы осы бағдарлама қалай жүзеге асып отыр?
қолдау жүйесі бойынша біз жұмыс жасап жатырмыз. Ол негізінен автоматтандырылған. Ол ауыл шаруашылық тауар өндірушілерге өте ыңғайлы. Кез келген жерде интернет жүйесі бар жерлерде өздерін электрон цифрлық қолтаңбасы арқылы кіріп керек бағдарламасы бойынша өтінім береді. Сол арқылы мемлекеттік қолдау қаражат алады. Кедейінде көріп жатамыз, осы қолдауға да осы порталдың жұмысына шағымданатын тұрғындар бар. Жалпы бұл тұрғын не етесіз? Бұл шағымдар негізінен көрдіңіз бе? Қолдау порталында қаражат бөлінгеннен кейін біз аудандарға хабарлама береміз. Осындай бағдарлама аясында өтінімдер қабылдануда деп. Сол кезде, сол мезгілде тауар өндірушілер жағынан көптеген өтінімдер бір күнде 1000-2000-ға дейін түсуі мүмкін. Ол жалпы біздің облыста ғана емес, басқа облыстарда болғандықтан осы жүйе ақаулар болуы мүмкін. Негізінен жақсы, уақытылы, ыңғайлы қолдау жүйесі. Қайрат мырза, жалпы жаңа айттық қой, мал шаруашылығы деп, жалпы енді көзқарақты көрермен білу үшін айтайықшы, өз кәсібін ашқысы келіп мал ұстағысы келген адамдар, мысалы олар келіп өтініш береді ғой сіздерге, бірінші сол өтініш қалай қаралады, жалпы сол туралы айтып кетіңізші. Не істеу керек бірінші кәсіп ашу үшін? Кәсіп ашу үшін негізі ең біріншіден өз қаражаты болмағандықтан несие алу керек. Ол несиені бізде Қазагро холдингінің нелері бар, филиалдары облыста. Ол ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры және аграрлық несие корпорациясы. Солар арқылы несие алады, жеңілдетілген. Енді қараңыз, аграрлық несие корпорациясында 30 миллионнан артық алынады. Ал жаңағы қорда ол 30 миллионға дейін. Сондықтан әр адам өз жағдайынан байланысты соған баратты несиені алады. Және де жаңағы айтып отқан несие қолдау қорында еңбек бағдарламасы арқылы несиелендіру жүргізіледі. Ол жаңағы микрокредит, жаңағы мен айтқан. Егер анау бағдарламалар, олар асыл тұқым, міндетті түрде асыл тұқымды малға арналған болса, жаңа еңбек бағдарламасы бойынша жергілікті малды алуға болады. Сол, біріншіден сол, бізге мемлекеттік органға олар малды алып жұмыс істеп жатқаннан кейін келеді. Ол мемлекеттік қолдау алу үшін, субсидия алу үшін келеді. Ең біріншіден ол малды тіркеу керек. Базалар бар. Жаңағы ауыл шаруашылық жануарларын бірдейлендіру деген база бар. Ол ветеринарлық қызметтер жүргізетін ИСЖ дейді орысша айтқанда. Және сосын ПЛИМ-КЗ деген база бар. Ол шаруашылықтар өздері, тікелей өздері жүргізетін. Бұл мал шаруашылығымен айналысатын адамдардың барлығы біледі. 10 жылдан артық істеп келе жатқан жүйе, ода қазір ешқандай қиындық жоқ. Жаңағы медет айтқандай, электрондық қолтаңба арқылы кіреді, барлық малды соған тіркейді. Енді мемлекеттік қолдау болғасын талаптар қойылады, сол талаптарға сәйкес келу керек. Сондықтан сол жөнінде де талаптар болғасын кейбір кезде халықпен түсіндіру жұмыстар жүргізіледі ғой. Әрине жүргізіледі, аудандар арқылы, аудандық әкімдік арқылы. Жүйе бойынша мал шаруашылығы жөнінде қолдау арқылы жұмыс істелінбейді. Мал шаруашылығында бөлек өзінің жүйесі бар, автоматтандырылған субсидиялау жүйесі деп аталады. Сол жүйеге кіріп, тіркеліп, сол арқылы береді. Енді бір қорытынды сұрақ болсыншы, екеулеріңізге де қатысты. Ет пен көкөністің бағасы бүгін шарықтап тұр. Кез келген орталық базарларға барсаңыз, оған өздеріңіз де куә боласыздар. Жалпы осы бағаны тұрақтандыру мәселесі қалай шешіліп жатыр? Мен айтып кетейін, осы бағаны тұрақтандыру бойынша осы біздің ауыл шаруашылық басқармасы біздің жұмыс жүргізу аясында ауыл шаруашылық тауар өндірушілерге тауар өндірушілермен жылда осы себу, картоп, басқа көкөністерді гектарын ұлғайтуда. Жылда әртүрлі біз не дейміз ғой, диверсификация деп, ол басқа да вот гречиха, осы гречка, соларды қарақұмық, соларды отырғызып, осы
өнім алып жатырмыз. Сонда жұмыстар жүргізудеміз. Баған шарықта ол әр жылдың өзін мезгілі болады. Осы тарапта біздің солтүстік жақтар, аймақтарда қазіргі кезде жеміс-жидек, көкөністер әлі піспеген уақыт болғандықтан сол уақытта ғана көтеріледі деп ойлаймын. Шамамен негізі ауыл шаруашылық басқармасы жағынан көтеру, ұлғайту көлемді олардың мысалы көкөністерді жақсы шығым алу үшін мемлекеттік тараптан жоғарыда айтқандай жақсы тұқым алып отырғызып оны тыңайтқыштар сеуіп сол сияқты пестицидтар құйып олар басқа солар арқылы сапасын және шығымдылығын арттыруда сол жағынан біз жұмыс жүргізіп жатырмыз негізі. Бәрекелді, рахмет. Енді студиямызға келіп алтын уақыттарыңызға кетпеген бізге әдемі сұхбат бергендеріңізге көптеген рахмет айтамыз. Алтын уақытта да шығармашылық табыс тілейміз. Құрметті телекөрермендер, осымен адалдық алаңы хабарының кезекті шығарылымына берілген уақыт шектеулі. Аман сау болыңыздар. Эфирде келесі жүздескенше тағы да жүздесетін боламыз. Сау болыңыздар.